Өзгеде ақпараттары мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа арнаған жолдауында құқық қорғау институттарын күшейту керектігін айтқан еді. Бұл өз кезегінде әділ әрі құқықтық мемлекет құру жолындағы маңызды қадам болмақ, әрі институционалдық тұрғыда тепе-теңдікті сақтауға да мүмкіндік береді. Оған қоса азаматтардың конституциялық құқығының қорғалуын жақсарта түспек. Конституцияның ең жоғарғы заңдық күші бар. Ата заңымыз еліміздің бүкіл құқықтық жүйесінің тірегі. Алайда белгілі бір заң актісі немесе шешім оған сай келеме деген сұраққа нақты жауап беру қиындық тудыратын кездер болады. Қазақстандағы түрлі құқық нормаларын конституциялық кеңес түсіндіреді, бірақ азаматтар осындай түсініктеме алу үшін бұл органға тікелей жүгіне алмайды. Сондықтан мемлекет басшысы құқық қорғау саласында жаңа институт құруды тапсырған еді. Көптеген мемлекетте конституциялық сот институты бар. Оған кез келген адам өзінің сауалын жолдай алады. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында мұндай орган Қазақстанда болған. Сарапшылар ата заң ережелерінің мүлтіксіз сақталуын осы мекеме тиімді қамтамасыз етеді деп санаймын. Соны ескере отырып, мен елімізде конституциялық сот құруды ұсынамын. Облыстық соттың судьясы Ернар Берікбол құқық қорғау мәселелері үнемі жетілдіріп отыруды қажет етеді. Сондықтан бұл өзгерістер соты дөрісі мен рәсімдерінің ашықтығын барынша қамтиды деген пікірде. Қазіргі таңда тек қана мемлекеттік мекемелер ғана конституциялық советке жүгіне алады. Ал енді мына конституциялық сот құрылғаннан кейін Қазақстанның әрбір азаматы егер нормативтік шығарылған қаулыны, шешімді, я болмаса заңдарды егер бұлар конституцияға қарсы келеді, қайшылық туындап тұр деп егер келіспесе конституциялық сотқа жүгініп осы мәселені конституциялық сот қарайды. Сондай-ақ Ернар Берікболовтың сөзінше жолдауда айтылған кадр іріктеудің жаңа жүйесі сот саласын білікті мамандармен толықтыруға мүмкіндік ашпақ. Бұл деген сотқа деген халықтың сенімін арттыру болып есептеледі. Бұл үлкен жаңалық. Кадрларды сот жүйесінде тағайындап іріктеу. Онда несі талаптары өзгеріледі. Яғни оларға көп не береді, артықшылықтары беріледі де, олар өздерінің сот іріктеу саласында тек қана сот саласында істейтін азаматтар емес, басқа да мықты білікті заңгерлерді, басқа да салада істейтін мамандарды сот жүйесіне тартып, олар сол судья болып, сот билігін арттыру құқығына ие болады. Ал алқабилер сот төрелігін жүзеге асыруда қоғам өкілдерінің кеңінен қатысуына жол ашады. Қазақстанда алқабилер тек аса ауыр қылмыстар бойынша үкім шығара алады. Президент бұл саланы да жетілдіруді тапсырды. Бастама сәтті іске асса, алқабилердің қарауына берілетін істердің саны да кеңеймек. Медет Жұмабай, Қуаныш Амантайұлы, Александр Каримов, Алтай ақпарат.